Қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің мамандары Шымкентте санитарлық талапты сақтамаған 38 тамақтану орнын анықтады. Олардың қатарында Керемет, Атлас, Плов, Коробке, Арнау және Тату сынды дәмханалар бар. Қара тізімге енген бұл элиталы мейрамханалар рұқсат құжатынсыз жұмыс істеген дейді мамандар. Значит, по этим 38 объектам. Тізімдегі 38 объектінің жұмыс істеуге рұқсат құжаты жоқ. Заң бойынша 50 орыннан төмен қоғамдық тамақтану объектілері жұмысын бастағаны туралы хабар беру керек. 50 орыннан жоғары болса, санитарлық эпидемиологиялық қорытындыны басқармадан алуы тиіс. Бұқаралық ақпарат құралдарына шыққан материалдан соң бізге кәсіпкерлер хабарласып жатыр. Кәсіпкерлер әзірге жазбаша немесе электронды түрде өтініш білдірмеді. Өздерін қара тізімнен көрген Атлас мейрамханасының өкілі мұндай шешімен келіспейді. Тіпті жұмысын бастаған 5 жылдың ішінде бірде-бір тексеру болмағанын алға тартты. Барлық құжатты құнталып, құзырлардың талабын сақтап отырмыз деген әкімшісі қоғамдық денсаулық сақтау департаментіне келіп наразылығын білдірді. Хочу надеяться на то, что никакого вреда, конечно, им. Рұқсат құжаттардың барлығы бар. Меніңше, бұл үлкен қателік. Әр адам өз жұмысына жауапкершілікпен қараса, бұл мәселе туындамайтын еді. Біз ешкіммен соттасқымыз келмейді. Тек қала тұрғындары және қонақтар үшін жұмыс істегіміз келеді. Бұл мәселенің мән-жайын анықтау үшін бүгін санитар мамандары арнайы келіп, жағдайды анықтап жатырмыз. Ал рұқсатсыз жұмыс істеген қоғамдық тамақтану орындарының тізімі бір ай бұрын кәсіпкерлер палатасына жолданған. Мұндағылардың айтуынша қара тізімге іліккендермен жеке-жеке түсіндіру жұмыстары жүргізілген. Анықталғаны біразы құжаттар тапсырдық деді. Біреулер уже алып жатырмыз деді қорытынды. Жалпы жұмыстар түсіндіріп біз барлығын айттық. Ол құжат қажет, қаншалықты қажет, себебі ол жерде жинағы өзінің жаппай, егер де бір кедерсіз жағдай болса, уже жаппай орын алады. Қалай болғанда да енді жауаптылар кәсіпкерлерге қажетті құжаттарды тағы да түсіндіруі тиіс. Сондай-ақ санитарлар алдағы уақытта тағы 2 аудандағы қоғамдық тамақтану орындарының рұқсат құжаттарын түгелдемек. Яғни қара тізімнің саны тағы да артуы мүмкін деп отыр. Лаура Нақпызы, Давран Абдиев, Талғат Пірімқұлов, отырар телернасын жаңалықтар қызметі.